Сәлеметсіздер, эфирде бірінші қарағанды телеарнасының жаңалықтар топтамасы. Студияда Мирамгүл Салқымбаева. Бүгінгі хабарымыздан көретіндеріңіз. Қарағандыда жеңіл жолмен пайда тапқысы келгендермен күрес басталды. Шенеуніктер бір күннің ішінде 4 батутты жойып үлгерді. Спасск оқу орталығының 363-52 әскери бөлімі базасында бірлестік жауынгері халықаралық байқауына қатысуға ұлттық құрамасын дайындау жұмыстары қарқынды жүріп жатыр. Кеншілер астанасында үндістандық көрме жәрменкесі өтуде. Облыс әкімдігінде аймағымыздағы эколог мамандар салтанатты түрде марапатталды. Мерекелік шара халықаралық табиғи ортаны қорғау күні және Қазақстанның экологиялық қызметінің 30 жылдық мерейтойын арналды. Арнайы шақыртылған қонақтар облыс әкімінің энергетика министрінің және экология департаменті басшысының алғыс хатымен, мадақтамамен және мемлекеттік медальдармен марапатталды. Арымкүл Мүшірбекова Балқаш қаласындағы экология мекемесін басқарған. Арымкүл апай су қорғау экология саласында қарапайым маман ретінде қызметін бастап, зейнетке шыққанынша 34 жыл еңбек еткен. Балқаш аймағымыздағы ең экологиясы нашар қала. Өңірдегі өндіріс қалдықтарын анықтау, экологиялық ахуалды зерттеу және көпшілікпен кәсіпорындар арасындағы байланысты орнатуда сол мекеменің міндеті болған. Арымкүл Біләліқызының аталмыш саладағы елеулі еңбегі ескеріліп, министрліктің медалімен марапатталды. Қаланың экологиясы күрделі болғандықтан қиын кезеңдерді бастан өткердік, дейді зейнеткер. Балқашта экологиялық жағдай өте ауыр болды. Тазалаған шығатын қалдықтардың мөлшері 700-800 мың тоннаға шейін барды. Сол кезде өте қиын болды. Бірақ енді біздің халықты шулатпас үшін сол экологиялық бюллетен деген шығарып отырды ай сайын. Істеп атқан жұмысымызды, қай кәсіпорын не істеп атыр, аз да болса жұмыстарын көрсетіп отырған, соның өзі халыққа бір демеу болып, біздің Балқашта бір әлгі бір кейбір жерлерде шулап сөйтіп жатады ғой, ондай болған жоқ. Осындай марапатқа ие болуға атсалысып жүрген адамдарға бәріне мен алғысымды білдіремін. Мереке құтты болсын бәрімізге деді. Мерекелік шараға 90-ға тарта адам жиналды. Бұл азаматтар негізінен өңірдің экологиясын зерттеуге, жақсартуға атсалысқан эколог мамандар. Сала мамандарын облыс әкімінің орынбасары Серік Шайдар құттықтады. Экологиялық ахуалды жақсартуға бағытталған шаралар қабылдануда. Тек 2016-2017 жылдары облыс бойынша бұл мақсатқа барлық шығыс көздерінен 33 миллиард теңгеден астам қаражат жұмсалды. Бұл жұмыстарды іске асырушы, осы залға жиналған мемлекеттік қызметкерлер, кәсіпорындар мен ұйымдардың өкілдері сіздер. Сондықтан мен сіздерді бүгінгі атаулы күнмен тағы да құттықтап, еңбектеріңізге жеміс тілегім келеді. Еліміздің экология қызметінің 30 жылдық мерейтойына орай облыс әкімі Ерлан Қошановтың атынан 6 адам мадақтамамен және 20-ға тарта эколог энергетика министрдің жарлығымен медальдармен марапатталды. Сондай ақ 10-нан астам адамға министрліктің және департаменттің сыйлықтарымен алғыс хаттар табысталды. Оған қоса 11 ардагерге естелік сыйлықтар тапсырылды. Жаңабек Нар, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды шенеуніктері Астанада 5 бүлдіршін батутта ойнап, ақыры жансақтау бөліміне бірақ түскеннен кейін ғана демалу орындарын тексеруге кірісті. Мамандар бір күнде заңсыз орнатылған 4 батутты жойғандарын айтады. Батуттарды орнатуға кәсіпкер сымақтардың бір парақ рұсат қағаздарда болмапты. Әзірге 4 заңсыз батут анықтағандарын айтады. Дегенмен бұл санның өсуі әбден мүмкін, өйткені жоспарлы тексеріс жұмыстары остан 2 апта бұрын ғана басталыпты. Жергілікті шенеуніктер батуттармен бірге заңсыз балмұздақ сататын саудагерлерді де тәртіпке келтіріп жатыр. Әуелі жеңіл жолмен пайда тапқысы келетін жандармен түсіндірме жұмыстарын өткізіліп, ескертуге құлақ аспағандарға қатысты хаттама толтырылады екен. Жергілікті тауар өнімдерін қолдау. Осындай тақырыпта шаһарымыздағы кәсіпкерлер палатасында дөңгелек үстел өткізілді. Күн тәртібінде жергілікті өндірушілердің өнімдерін барынша қолданысқа енгізу туралы мәселе қозғалды. Бұл жиынға әртүрлі мекеме басшылары мен кәсіпкерлер қатысты.
Жақында Қазақстан Республикасының ұлттық экономика министрлігі жергілікті өндірушілердің өнімдері объектілерді салу кезінде бюджет қаражат есебінен қолданылуы тиіс деген бұйрық шығарған еді. Бұл бұйрық туралы облыстық кәсіпкерлер палатасы құрылыс комитетінің төрағасы Төлеген Әшімов жиында тағы бір мәрте еске салып өтті. Сондай-ақ ол жергілікті өнімді қолдау туралы өз ойын былай жеткізді. Бұл жиында тапсырыс беруші кәсіпкер, мердігер, барлығымыз бірігіп, бір шешімге келуіміз керек. Барлығымыз жергілікті өнім өндірушіні қолдауымыз керек. Себебі отандық өнім өндіруші ол сол үшін жергілікті бюджетке салық төлеп отыр. Барлығымыз жергілікті тауар өндірушілерді қолдайық. Облыстық құрылыс сәулет және қала құрылысы басқармасы бірнеше жылдар бойы құрылыс кезінде жергілікті компаниялардың өнімдері қолданылсын деген ескерту жасап келген болатын. Бірақ та басты мәселе әрбір құрылыс жұмысы, мысалға 3 жылға есептелсе, бірақ құрылыс материалдарының бағасы бұл аралықта бірнешесе өзгереді. Дәл осы түйткіл шешімін таппай тұр дейді дөңгелек үстелдің қатысушылары. Мысалға, биыл бекітілген құрылыс жобасы 2 жылдан соң жүзеге асатын болса, онда өзгерістер болады. Себебі баға әр жыл сайын өзгеріп тұрады. Осы себепті көп мердігер түрлі проблемаларға килігіп жатады. Ал жергілікті өнімді қолданысқа енгізу мәселесіне келетін болсақ, біз барлығына жергілікті өнімді пайдалансын деп талап қоямыз. Дөңгелек үстел барысында мамандар отандық өнімдерді қолдау мәселесімен қатар жаңа құрылыс жобалары туралы да сөз етті. Сондай-ақ жарияланатын тендерлер және мердігерлердің жасайтын сапасы жұмыстар жайлы да сөз қозғады. Әр құрылысты бастамас бұрын тендер жарияланады. Өздеріңіз білесіздер, ол жобаны кім аз баға ұсынады, сол жеңіп тендерді алады. Бірақ та сол құрылысты алып, сапасы төмен құрылыс материалдары мен жұмысты жасап шығатын адамдар да бар. Көбісі қазіргі кезде құрылыстың жұмысының сапасын емес, ақшаны қалай өзіме алып қалсам деп ойлайды. Қазіргі уақытта кәсіпкерлер палатасы жергілікті тауар өндірушілердің тізімін жасады, ал бұл дөңгелек үстел жергілікті өнімді қолдау жұмыстарын одан әрі арттырады деп сенеді ұйымдастырушылар. Сондай-ақ кәсіпкерлер палатасының басшысы барлық ұсыныстар мен айтылған мәселелер назарға алынып, арнайы комиссия жұмысына ұсынылатындығын атап өтті. Айдар Дәуренұлы, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Облыстық мемлекеттік архивте Астананың 20 жылдығына орай рухани жаңғыру бағдарламасы аясында ғылыми-практикалық конференция ұйымдастырылды. Шара барысында қазақстандық патриотизмді қалыптастыру, мәдени мұраны зерттеу тақырыптары қозғалды. Конференцияға ғалымдар мен мемлекеттік мекеме басшылары қатысты. Еліміз тәуелсіздік алғалы аймағымыздың тарихи мұрасы зерттеліп, шет мемлекеттерден, өзге өңірлерден және жеке адамдардың мұрағатынан деректер жинақталуда. Конференция барысында архив қорында осынау жинақталған материалдар слайдтар мен бейне баян ретінде көрсетілді. Қарағанды мемлекеттік техникалық университеті облыстық архивпен бірлесе тарихи мұрағаттық деректерді көпшілікке танытуға бірлесе жұмыс атқарамыз дейді білім ордасының ұстаздары. Біз осы биыл 2 жыл бұрын өткізіп жатырмыз бірге осындай республикалық конференция Төлеу биге, Қазбек би, осы жақында 350 жылдық анау Бұқар жырауға өткіздік. Ол осы облыстық архивпен бірге істейміз осындай осындай конференцияларды бірге өткізіп жатырмыз. Мұрағат қызметкерлерінің айтуынша, облыс архивте аймағымыздың дамуына еңбегі сіңген көптеген қайраткерлердің мұрасы тарихи кезеңдер бойынша мол материалдар сақталған. Жиын барысында осы құнды мұралар көпшілікке таныстырылып, олардың патриоттық тұрғыда жастарды тәрбиелеуде маңызы зор екендігі айтылды. Сондай-ақ шара барысында Астана күніне арналған қоғам архив тарихатты тарихи деректі көрме ұйымдастырылды. Қазақстандағы архивтер бір-бірімізбен өте тығыз жұмыстамыз, және де шетелдердегі Омс архивменен қаталысып, сол Москвадағы біздің қазақ тарихы сол архивтерде жатқан құжаттарды бүгінгі күні біз алып жарық көрсетуге тырысып, сондай бір жақсы жұмыс жасап атырмыз. Халқымыздың ежелден қалыптасқан бай тарихы, мәдениеті, тұрмыс тіршілігі мен саяси әлеуметтік жағдайы және өңір тарихы бойынша ғалымдар шетелдегі архивтерден де құнды мәліметтер жинақтауда. Енді соларды қолданысқа енгізу, зерттеушілер мен халыққа қолжетімділігін қамтамасыз ету музей мамандарының міндеті, дейді мұрағат қызметкерлері. Жаңабек Нар, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Спасск оқу орталығының 363-52 әскери бөлімі базасында бірлестік жауынгері халықаралық байқауына қатысу үшін сарбаздардың ұлттық құрамасын дайындау жұмыстары
қарқынды жүріп жатыр. Халықаралық әскери кәсіби біліктілік ойындары аясында жоспарланған жарыс Арменияның астанасы Ереван қаласында өтеді. Бірлестік жауынгері байқауына қазақстандық әскери қызметкерлер қарулы күштердің құрылу кезеңінен бастап тұрақты түрде қатысып келеді. Ал бұл 9 жылдық тарих. Байқау бағдарламасына сай жарыс 5 кезеңнен тұрады. Атлет, кәсіби, әскери спорттық пәндері кедергілерді бағындыру, әртүрлі қашықтықтарға жүгіру, граната лақтыру мен күштік жаттығулар сияқты тапсырмалардан тұрады. Бүгінгі күні ұлттық құрама Спасск оқу орталығында жаттығулар жүргізуде. Барлық іріктеу сайыстарынан өткендер арасында радиоэлектроника және байланыс әскери инженерлік институтының курсанты Бағдат Аменов та бар. Данным соревнованием участвую первый раз. Осы жарысқа бірінші рет қатысып тұрмын. Қазіргі уақытта біз халықаралық әскери ойындарының шеңберіндегі бірлестік жауынгер атты байқауына дайындық үстіндеміз. Ереван қаласында өткізілуде Армения мемлекеті. Осы жарыс 5 кезеңнен тұрады. Кәсіби атлет, кавалер ханым, эрудит және мерген. Физикалық жаттығулар кезінде орта және ұзақ қашықтыққа жүгіруде шыдамдылықты арттыру бойынша, ал жылдамдылықты арттыру үшін бастау техникасын шыңдау бойынша дайындық жүргізіледі. Әр жаттығу бойынша бапкерлер күн сайын қарқынды дайындық шараларын атқаруда. Бұл дегеніміз әр элементті кезең-кезеңімен дамыту, қателерді анықтау және жою, нәтижелерді арттыру жұмыстары. Кавалер ханым шығармашылық кезеңі жарысын көркін аша түсетіні анық. Аталмыш кезеңде қатысушылар әртүрлі жанрларда өнер көрсетеді. Бұл вокал, би, тіпті театрлық қойылымдар болуы мүмкін. Шығармашылық кезеңді дайындау тапсырмасы кәсіби хореографтар мен әншілерге жүктелген. Қазақстан сарбаздарының ән айтудан дайындап жатырмын. Жалпы менде бүгінгі таңда 4 ұл 1 қыз бар. Бұлар жалпы енді ән айту шеберліктер жаман емес, жақсы деп айтуға болады. Мен осы бір ай шамасында осы кісілерді дайындадым. Халықаралық әскери ойындар аясындағы достық жауынгері жарысы осы жазда Армения астанасында өтеді. Қазақстандық құрама жылда жақсы нәтижеге қол жеткізіп келеді. Басшылық құрам биылғы үміткерлерде қазақстандық әскери қызметкерлердің жоғары дайындығы мен біліктілігін көрсетіп, ел абыройын асқақтатып қайтатынына сенімді. Алмас Мұсабеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. 65-05 әскери бөлімінде автокөліктер мен техникаларды тексеру жұмыстары жүргізілді. Жыл сайын ұйымдастырылатын шараясында аталған бөлімінің барлық көлік құралдарының жағдайы комиссия мүшелері қарап баға береді. Әскери қызметкерлердің сөзінше бұл жұмыстар өте маңызды, себебі автокөлік пен әскери техника кез келген сәтте жауынгерлік тапсырманы орындауға дайын болуы керек. Алпыс бес нөл бес әскери бөліміндегі тексеру шаралары сарбаздардың шеруінен басталды. Бұл шараға аталған мекеменің барлық техникалар шығарылып, қандай деңгейде екенін тексерілді. Әрбір темір тұлпардың жүргізушілері комиссия мүшелеріне өздері тізгіндеген техникаларын таныстырып, оқыс оқиғаларға қаншалықты дайын екенін айтып берді. Мәселен, Олжас Балтабаев әскери бөлімде жеңіл автокөлік жүргізушісі болып қызмет жасауда. Ол қызметтік УАЗы мен ресми тұлғаларды тасымалдайды. Оның айтуынша, УАЗ көлігі барлық жағдайға дайын және керекті құрал жабдықтармен қамтамасыз етілген. Иә, расымен де Олжастың УАЗ маркалы көлігін комиссия мүшелері тексерген кезде оған 5 деген баға берді. Мен 65-05 әскери бөлімінде отан алдындағы борышымды өтеп жатырмын. Мен бұл әскери бөлімде жүргізуші болып қызмет атқарамын. Бұл жұмысқа жүргізуші куәлігім болған соң тағайындалған болатынмын. Маған берілген тапсырма ресми тұлғаларды діттеген жеріне жеткізу болып табылады. Ал бүгінгі тексеру жұмыстарына менің қарамағымдағы УАЗ маркалы көлік дайын және барлық қажетті құралдармен жабдықталған. 65-05 әскери бөліміндегі шараға сол жерде қызмет жасап жүрген барлық әскерилер қатысты. Тексеру жұмыстарының басты мақсаты әскери әрбір техника кез келген жағдайға дайын болу керек. Бұл жерде комиссия мүшелері көбіне автокөліктердің қозғалтқышын және жарақат алған жағдайда алғаш көмек көрсетуге қажетті медициналық қобдишаны бар жоғын, сонымен қатар басқа да құрал жабдықтарды тексерді. Соған байланысты баға берді. Алпыс бес нөл бес әскери бөлімінде жылдық автомобильдік техникалық байқау өткізіліп жатыр. Осы байқауға өзіміздің ұлттық ұлан басқарушылығынан келген офицерлер бар. Бұл өткізілетін шаруа үлкен шаруа, жылда бір рет өткізіледі.
Бұның маңызды нұсқасы өзіміздің техниканы және қару-жақтарды. Ұйымдастырылған шарада 6505 әскери бөлімінің КамАЗ, УАЗ сотталғандар тасымалдайтын және арнай жасақ көліктері тексеруден өткізілді. Мұндай тексеру жұмыстары жылына бір мәрте өткізіліп тұратын көрінеді. Айдар Дәуренұлы, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ертеде Қазақ хандығында хан мен ханым болыпты. Олардың үш ханшайым қыздары болыпты. Бір кезде ханшайым қыздарға жауыз сиқыршы инфекция қарғысын салды. Бірақ хан мен ханым таңғажайып вакцина балаларын аурудан құтқаратынын білді. Мәне ертең біз әдеттегідей екпе жасатуға барамыз. Қазір ұйықтайтын уақыт келді. Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің салауатты өмір салтын қалыптастыру проблемаларының ұлттық орталығымен дайындалған. Үндістанның бір бөлшегі Қарағанды қаласында. Кеншілер астанасында үндістандық көрме жәрменкесі өтуде. Маусым айы бойы шаһар тұрғындары мен қонақтарына теңдессіз тауарларды ең қолжетімді бағамен сатып алу мүмкіндігі бар. Үндістандық тауарлардың көрме жәрменкесі Қарағанды қаласында алғаш рет өткізіліп отқан жоқ. Ұйымдастырушылар 3 жылда бір Сарыарқа жеріне келіп, үнді елінің бар өнімінің түрлерін шаһар тұрғындары мен қонақтарын назарына ұсынады. Бұл жерде кез келген талғампаз тұтынушы өз көңіліне ұнаған тауарын таба алады. Сатып алушылар үшін сәндік қолданбалы заттар, түрлі пішін мен жарқын түстегі киім-кешек, зергерлік бұйымдар, емдік опа-далап және де әрине әлемге әйгілі үнді шайының көптеген түрлері сатылымға қойылған. Наша тема то, что у нас, во-первых, большой ассортимент. Біздің көрменің бірінші ерекшелігі үлкен таңдау бар. Екіншіден, барлық тауар үнді елінен әкелген. Үшіншіден, таза табиғи қолөнер жиһаздары ұсынылған. Сонымен қатар табиғи қоспасыз косметикалар, тибет тастары, үнді киімдерін таба аласыздар. Көрмеге баладан бастап ересектерге дейін барлығы келіп, көріп, ұнаған нәрселерін сатып ала алады. Тауарлардың бағасы әртүрлі 500 теңгеден жоғары. Бізде базарлар мен дүкендерге қарағанда әлдеқайда арзанырақ. Үндістан дүйім жұртқа құпияға толы көрікті мемлекет ретінде танымал. Ерте заманнан үндістандық тауар жоғарғы сапасы және қолжетімді бағасымен ерекшеленеді. Сол себепті де аталмыш көрме жәрменкесі қала тұрғындары арасында үлкен қызығушылыққа ие. Осы уақытқа дейін үнді тауарлары үнемі менің көңілімнен шығып келеді. Егер оларға мұқият қарап күтсе, тауарлардың сапасы өте жоғары. Сонымен қатар мені бұйымдардың жарқын түстері мен үлкен таңдауы қуантты. Экзотикалық дүниелерге құмар және үнді елінің сауда базарларында болуды армандаған барлық тұрғындарға аталым жәрменкеге барып көруге кеңес береміз. Көрме жәрменкесі Алтын Арба базарында өткізілуде. Жұмыс тәртібі күнделікті 10-нан кешкі 8-ге дейін. Көрме жұмысы 24 маусым күніне дейін жалғасады. Алмас Мұзабеков, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандылық спортшылар жарыстан жеңіспен оралды. Бейімбет Қанжанов Парижде өткен самбо күресінен гран-приді жеңіп алды. Ал Айдын Дартаев Шымкентте өткен Қажымұқан Мұнайтпасов атындағы қазақ күресінен бірінші орынды еншіледі. Жерлестерімізді спорт басқармасы арнайы құттықтады. Полиция қызметкері Бейімбет Қанжанов Парижде өткен халықаралық самбо турнирінен гран-приді жеңіп әкелді. Сайыс мамырдың соңында Шарлетти стадионында ұйымдастырылған. Жарысқа 17 елден 100-ге тарта спортшы қатысқан. Бейімбет ол сайыста 57 келі салмақта ешкімге дес бермеді. Финалдық кездесуім венесуэлалық палуанмен болды. Ол палуанмен бірінші рет емес, уже үшінші рет кездестік. Енді ол палуан екеуміз бір-бірімізді білеміз. Енді оған дейін кездесуім сол франциялық палуанмен болды. Енді ең қиын кездесу сол жаңағы финалдық кездесу болды. Тағы бір жерлесіміз самбыдан халықаралық дәрежедегі спорт шебері Айдын Дартаев Қажымұқан Мұңайтпасов атындағы республикалық қазақ күресінен өз салмағында жеңімпаз болды. Таза қазақ күресімен күресетін балуандармен күресіп, олардың айла тәсілін өзін опережать етіп кету дейді ғой, қазақ орысша айтқанда. Сол жарыс кішкене қиынырақ болды, бірақ бұралған қалуымен жеңіске жеттік. Екі спортшы да Заккар спорт клубында дайындалады. Спорт клубының басшысы екі балуанға әрқайсысына 100 мың теңгенің сертификатын табыстады. Мы
Жарыс жеңімпаздарын спорт басқармасының басшылары да құттықтап, болашақта да жеңіске жетуіне табыс тіледі. Енді екі спортшы да Азия және әлемдік жарыстарға дайындалмақ. Жаңабек Нар, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгінге айтарым осы, егер қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямызға хабарласуды ұмытпаңыздар. Ал мен өздеріңізбен қоштасамын, сау болыңыздар.